Сәлем, достар! Бүгін қонаққа екінші би сыныбы келді. Бүгін біз бағытты анықтау үшін тәжірибе жасаймыз. Солай ма, достар? Солай. Жалпы компас деген не? Ол жолды көрсететін құрал. Сонда қалай көрсетеді? Мысалы, орманда елсіз жерде адасып кетсек, ол айналып бізге дұрыс бағытты анықтап береді. Сонда көкжиектегі батыс, шығыс, оңтүстік және солтүстік бағыттарды көрсетеді. Компас жер бетін бағдарлауға және бағыт табуға арналған құрал. Оның бағыт анықтайтын кішкене магнит тілі болады. Оның бір жағы үнемі солтүстікті, ал екінші жағы оңтүстікті көрсетіп тұрады. Жарайсында, достар, бірақ кейбір кездерде біздің қолымызда компас болмай қалуы мүмкін. Мен білемін, біз өз қолымызбен компас жасай аламыз. Қалай жасаймыз? Ол үшін бізге ине, су, жапырақ және магнит қажет. Сонда қалай жасаймыз? Алдымен суға жапырағымызды саламыз. Ал инені магнитке жақсылап, келіп жапырақтың үстіне қоямыз. Аян, инемен байқап жұмысте. Жарайды. Сонда ол магниттің қозғалушы күші арқылы айналып бізге дұрыс бағытты көрсетеді. Қандай қызық, енді не істейміз? Мені ғажап, енді өз жасаған компасты кәдімгідей компаспен тексеріп көрейік.